Кәсіпкерлер палатасы бұл шағын орта бизнестің 312 өкіліне арналған бизнес жоспар жасаған. Оның ішінде бүгінгі таңда қаржы институттар арқылы 109 кәсіпкерлер жалпы сомасы 5426 миллион теңгеге қаржы алып өз бизнесін ашқан. Бұл туралы баспасөз брифингінде мамандар мәлім етті. 2020-2021 жылдарға арналған жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламасы аясында Атамекен Тараз микроқаржы ұйымы 1,8 миллиард теңге бөлді. 356 жоба қаржыландырылған. Жергілікті тауар өндірушілерді қолдау мақсатында кәсіпкерлер палатасы жергілікті өндірушілердің тауарларына ішкі нарық үшін 198 сертификат, 5 индустриялық сертификат, экспортталатын тауарларға 4563 сертификат берілді. Бұдан басқа инвестицияларды тарту тығыз өзара іс-қимылды жолға қою шеңберінде басқа республикалардың делегацияларымен іскерлік кездесулер өткізілді. Мысалы, Иран Ислам Республикасы, Литва Республикасы, Өзбекстан Республикасы, Тәжікстан Республикасы, Түркия мен Франциядан келген кәсіпкерлермен іскерлік кездесулер. Кәсіпкерлер палатасы мен бизнес субъектілерінің құқықтары мен заңды мүдделерін қорғауға ерекше көңіл бөлінеді және бұл Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының негізгі міндеттерінің бірі. Бүгінгі күні палатаға 206 өтініш келіп түскен, оның ішінде қорғау желісі бойынша 54 өтініш. Оның 21-і оң шешімін тапқан. Жалпы сомасы 90 345 561 теңгеге құқықтар қорғалған. Ағымдағы жылы кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңестің 7 отырысы өткізіліп, онда 14 мәселе қаралған. Мемлекеттік органдарға 20 ұсыным жолданды. Нәтижесі бойынша 3 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Қаралған 14 мәселенің 6-ауы бүгінгі күні 10 шешімін тапты. Кеңестің шешімі бойынша қаралған 3 мәселе бойынша мемлекеттік органдардың басшыларына жеткізілді. Жұмыста 4 мәселе және де 1 мәселе қанағаттырсыз қалдырды. Ол қаражат бойынша еді, ол шешілмеді сұрақ. 2022 жылдың басынан бастап республикалық проблемалық мәселелер тізіміне 3 мәселе тіркелді. Барлық 3 мәселе мемлекеттік органдармен қарауында. Бүгінгі күні жергілікті атқарушы органдардан сараптамалық қорытынды алу үшін палатаға нормативтік құқықтық актының 138 жобасы келіп түскен. Онда 52-ден ескертусіз сараптамалық қорытынды берілді. 48-ден ұсынымдармен 20 жобаға олар кәсіпкерлердің мүдделерін қозғамайды деген жауаптар беріліп, жұмыстағы 9 жоба және 3 жоба қараусыз қайтарылған. Айолым Шынасилова, Ислам Худиярбек, Нұрлан Бектұрсын, 77 News.